сәлемімізді қабыл алыңыз, қарсы алыңыз, ақылыңызды айтыңыз. Одан қорқатын мен жоқ. Себебі Құдайға тоба косметика толы қазір. Ертең барамда аппақ болып шығам. Осылай шілденің шіліңгір ыстығынан қорықпай, оңтүстікке келген Балиева ханым отбасылық зорлық-зомбылықпен бірлесе күресуге шақырды. Бала құқығын қорғайтын уәкіл ретінде алғашқы ресми сапары Шырайлы Шымқаладан бастау алды. Балаларға көңіл бөлейік. Себебі қазір балалардың арасында сондай-сондай жамандық пайда болып жатыр. Оған себепті тек қана ата-аналар емес, оған себепті интернет. Басқа жаңа, енді әр заманның талабы да басқа ғой, қиыншылық та басқа. Сондан оған сай болу үшін бірінші ата-аналармен жұмыс істеу керек, бірінші аналармен жұмыс істеу керек, әкелермен жұмыс істеу керек. От ағасының орны бөлек. Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының бастамасы «Зорлық-зомбылықсыз отбасы» пилоттық жобасының жұмыс тобы да оңтүстікте осы бағытта бір айдан бері жұмыс жасауда. Алғашқы нәтижесі де жоқ емес. Зорлық-зомбылық зәбір көрген әйелдің өмірін өз көз алдымызға елестететін болсақ, осы отырған бәріміз нақты жұмыс істедік па? Мен өзі бір жылдан бері осы жобаның аясында бірқатар талдау зерттеулер жүргізе отырып, соның ішінде бір мыңнан жуық отырыстарға қатысқан екем. Біз тек мемлекеттік органдардың емес, жалпы мемлекеттік емес ұйымдардың, жалпы халықтың пікірін естуіміз керек. Отбасылық құндылықтарды қастерлеп, берекемен бірлікке үндейтін бүгінгі жиында зорлық-зомбылықпен бірлесе жұмыс істеу тетіктері қаралды. Жанар Есенбекова, Бауыржан Жүсіпов, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.